Сәлем, достар! Сендермен бірге Ракко KZ, и біз бүгін Brawl Stars ойнамаймыз. Себебі мен сендерге Brawl Stars'тың соңғы жаңалықтарын таныстырамын. Суперсел не айтты Brawl Stars туралы? Обновлениеде не болады екенін айтамын. Біз не Brawl ТВ қарап отырамыз, а в общем, кеттік. В общем, Brawl Pass болады. Мен сендер бүгін екі жаңалық айтамын. Біріншісі Brawl Pass деп аталады. Көбісі білетін шығарсың Brawl Pass не екенін, бірақ білмейтіндерге айтамын. Brawl Pass деген жай түрі болады және донат түрі болады. Ол деген не, не тоже трофей сияқты болады, награда Пути к славе, бірақ награда Пути к славенің өзін алып тастайды, жалко. А екінші жаңалық, самый главный жаңалық бүгінгі видеода, ол новый редкость. Бравлер новый редкости. И оның аты ұмытып қалдым. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас приду. Подождите. Таптым аты қандай екенін, и оның аты харизматический ма, сондай редкость. Бірақ мен оны қысқаша Харя деймін. Хи, Харя. Прикольно звучит, солай деймін мен. А то ұмыта беремін, харизматический ма, сондай. Уже ұмытып отырмын, енді қараған затымда. Менде инфа 100% бар, может быть, новый бравлер осы Харя болуы мүмкін. Харя редкостьпен болуы мүмкін. Или нет. Конечно, Суперсел всегда может передумать. О, хорошо, чтобы не. И, ну, күтеміз. Енді видео ертең болмайды, арғы күні прямой эфир болуы мүмкін. Brawl Talk қараймыз. Прямой эфир қараймыз. Және өйткені менде прямой эфир қатады жаман. В общем, бәрібір қарай берейік прямой эфирді. Қатпайтындай істеп қараймыз. Погуглю, что там есть, чтобы не лагать. Ал енді не деймін? Goodbye, bye, bye деймін. Басқа не деймін? Вот это, бірақ видео қысқа болып шықты, или кішкене ойнап кетейін ба? Хи-хи. А, бірақ ойнамай қояйын. В общем, сендермен бірге болған Рако KZ. Лайк басып, подписать етіп кетіңіздер. Ал ендеше сау болыңыздар.